Шымкенттің полиция қызметкерлері қала тұрғындарының бірінен шолақ мылтық тәркіледі. Түнгі тексеру барысында Абай полиция бөлімінің қызметкерлері бір автокөлікті тоқтатып, алдыңғы орындықтың астында жатқан екі ауыздық шолақ мылтықты тауып алады. Көліктің рөлінде отырған жас жігіт бұл қаруды көшеден тауып алдым деп отыр. Айналып келген қайнат 17 жылғы. Мен алдымды ерте кешке өткізгенмен машинаның сигналын басқа. Не үшін сол жерде сол уақытта полиция жұмыс жасаған? Бизнес көптің машинаға салдыңыз да ана жаққа кеттіңіз. Қалай болғанда да тәртіп сақшылары арнайы хаттама толтырып, табылған шолақ мылтықты айғақ зат ретінде тәркілеп алды. Қазір сот баллистикалық сараптама тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру әрекеті жүруде. Айта кету керек, бұл қару еш жерде тіркелмеген. Ал Түлкібас ауданында тоқтатылған автокөліктердің бірінен есірткі заты тәркіленді. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері Түлкібас ауданы маңында жергілікті тұрғындардың басқаруындағы ВАЗ-21099 автокөлігін тоқтатады. Оның ішінде үш жергілікті тұрғын отыр. Тексеру барысында тәртіп сақшылары автокөліктен есірткі затын тауып алады. Ондағы 1963 жылғы және 1968 жылғы туылған азаматтар тексеру барысында автокөлігіне жасырып қойған есірткіге ұқсас шөп тәрізді заттар тәркіленді. Проводимые наши действия дали какой результат? Под капотом автомашины, вот именно в этой выемке, был обнаружен данный пакет. Сот сараптама қорытындысының нәтижесінде жаңағы тәркіленген зат, есірткі заты марихуана, яғни жарты килограмм екені анықталды. Бұдан әрі күдіктілердің бірінің үйінің тінтіген кезде полиция қызметкерлері салмағы анағұрлым көп тағы бір есірткі затын тапқан. Жоғарыда аталған азаматтардың үйін тексеру барысында біреуінің үйінен 5 килограммға жуық есірткіге ұқсас зат тәркіленді. Сот сараптамасының нәтижесінде жоғарыдағы тәркіленген зат есірткі заты марихуана, яғни 5 килограммнан астам екені анықталды. Тергеу барысында анықталғаны, күдіктілер Жамбыл облысына барып, сол жақтан есірткі затын жинап, кептіріп, Түлкібас ауданына әкеле жатқаны белгілі болды. Қазір 4 күдікті қамауға алынып, олардың үстінен бірнеше бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Шымкентте кезекті жол апаты Майлы Қожа және Гоголь көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда Мерседес және Opel Astra көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Мерседес басты саналатын Майлы Қожа көшесімен кетіп бара жатады. Сөйтіп оң жақ бүйірден қосымша саналатын Гоголь көшесінен Opel көлігі шыға келген. Сөйтіп Astra көлігі Мерседестің жанынан соғады. Соның кесірінен Мерседестің жүргізушісі рөлді басқара алмай қалып, жолдың шетіндегі бағанға соғысқан. Осы жол көлік оқиғасының салдарынан Мерседестің жүргізушісі мен осы көліктің ішінде болған екі жолаушы ауруханаға жеткізілді. Бұған қоса көліктерге едәуір материалды шығын келген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, дәл осы жерде жол апаты жиі болып тұрады. Бұған себептердің бірі бағдаршамның жоғы және жүргізушілердің жол жүру ережесін сақтамауы. Себебі Гоголь көшесінен келген көліктер басты саналатын Майлықожа көшесінен өтіп бара жатқан көліктерді жіберуі тиіс, дейді тұрғындар.